оқушылар арасындағы байқауға қош келдіңіздер. Қарасаз, қара шалғын өлеңде өстім. Жыр жазсам жұртым елендестім. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, өлтіре алмас алайда өленді ешкім. Деп ақынның өзі айтқандай, оның өлеңі өмірден өзі кетсе де, өшпей жалғасын тауып келеді. 7-ші Д сынып. Анасы Тұрсынхан қызы Диана, анасы Мұхаммедқали Мұхаммед. 7-ші Е сыныбы. Абдикадирова Амина, Қыдырбаева Айнұр. Сайыстың кезеңдерімен таныстырып өтейік. Бірінші кезең ғасырда бір туатын дарабоз деп аталады. Мұнда ақын өлеңдерін мәнерлеп оқиды. Екінші кезең жырлайды жүрек. Мұқағали Мақатаев сөзіне жазылған әндерді орындайды. Үшінші кезең әлі талай жыр болып жазыларсың. Бұл кезеңде оқушылар Мұқағалиға арнаған өз шығармаларын оқиды. Қазір көп рахмет. Шыға берсеңіздер болады. Асқар тау гүлін сүйем, мен оның бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. 7-ші Д сыныбы. Мұқағали Мақатаев. Шеше, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламағың. Таңертең ой сұрағаның, сондықтан жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзімдей асылданмын. Таусылып өз-өзімнен шашылмағын, байырғы беректі қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасың, өзім кепіл топ басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер, құба талдан иілген бесігімді. Мені дұшпан санасын. Мейлі біреу, саған жаман көзбен қарасын. Сен оларға жақсы көзбен қарайсау, сонда оларға жоғарлау боласың. Бұл өмірде неше түрлі адам бар. Сен отансыз жан өмірінде оңбай. Өзін-өзі қорлайды да сорлайды. Күн көреді, әкесіз де анасыз, өмір сүрер, әйелсіз де баласыз. Ал отансыз, нағыз сорлы панасыз. Білесің бе, отанның сенде екенін, ба жоқпын ба, кектендірген хан Жәңгірде жоқпында, кектен етін Махамбет де жоқпында. Түсінерің, есмін бе әлі ермін бе, байқар едің артықпын ба кемін бе. Мен Спартак бола алмадым не шара, ал сен өзің Цезарь болып көрдің бе. Естілмейтін құпия дыбыстардан тоятын алатын жұмбақ ақын. Қалқам, мен Лермонтов Пушкиндемен, Есенинмін демедім ешкімге мен. Қазақтың қар өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген деген ақын өлеңдер сырларын суреттеп бояумен өрнектеген екен. Ортаға Ануарбек Ақбота, ұлыма. Бақытында басқасында білмеймін, бақытсыз
күлгенің, бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз ақ бақытты болып жүргенің, бақытында басқасында білмеуің, бақытсыз ақ ойнап күлгенің. Жырмен тербеп даласын, құрметте білген ағасын. Мен де жырлап көрейін, жырма қосып берейін, өлеңнің жинап қаймағын әнімен тербеп жүрейін. Біліммен еңбекті ұштастырған, талаппен терең мұңын мұңдады, елін, жерін, отанын әнге қосып, табиғатпен тілдескен дала ақыны.